Ал еліміздің солтүстік шығысында дүбірлі той. Бүгін павлодарлықтар таңның атысымен қала күнін мерекелеуге кірісіп кетті. Жыл сайын сән салтанатпен ататын аталып өтілетін айтулы мейрам биылда өз деңгейінде ұйымдастырылып жатыр. Думан ортасындағы тілшіміз қазір бізбен байланысқа шықты. Рымбек, шаһар тұрғындарына қандай қызықтар ұсынылды? Әрине, Ақтілек пен Павлодар атты мерекелік бағдарлама небір қызықтарға толы. Кешкі ондарға дейін жалғасатын 50-ге жуық іс-шараның жаңасы һәм ерекшесі ретінде арқаның үстімен жүріп өтетін даршылардың көрінісі және Павлодар Барысы атты палуандар күресін атап өтуге болады. Күннің бұлыңғырланып тұрғанына қарамастан мерекелік көңіл күй керемет. Тамашалап көрелік. Туған күнің құтты болсын! Құрметті қалалық қауым, сіздердің отбасыларыңызға тек қана жақсылық тілейміз. Елімізде тыныштық болсын, мерекеміз көп болсын. Біздің ұрпақтарымыз тек қана өнерлі, өмірлі, үлгілі болып өсетін болсын. Еліміз гүлденсін, елімізбен бірге біздің қаламыз да гүлдене берсін. Біз осы қалада өтіп жатқан іс-шараларды көріп жатырмыз. Соған өте қуаныштымыз. Осы қала тұрғындары үшін арнайы іс-шаралар арналған үшін ар жақта бағана неше түрлі би, ән, воркаут дейміз, стрит воркаут, соларды өтіп жатты. Неше түрлі көрмелер, ар жағында картиналар барлығы ұнады. Құттықтаймын. Жаңа ғана шаһар басшысы Болат Бақауов павлодарлықтарды төл мерекелерімен құттықтап, жылы лебізін білдірді. Іле шала қаланың қақ ортасында ретромобильдер мен тюнингтелген көліктердің шеруі өтті. Ал дәл қазір менің қасымда Қазақстан халқы ассамблеясының павлодар облысы бойынша төрағасының орынбасары Жетпісбаев Сисенбай Қалижанұлы тұр. Сисенбай Қалижанұлы, 300 жылға жуық тарихы бар павлодар күннен күнге гүлденіп түрлене түсуде. Бүгінгі іс-шарадан алған әсеріңізбен бөлісіп кетсеңіз. Әсер әрине керемет. Өйткені бұл бүгін біздің қаламыздың туған күні, өте жақсы көретін сүйікті қаламыздың туған күні. Орталық қалаңға мыңдаған қаншама павлодарлықта тұрғындықтар жиналып отыр. Осы орталық сахнада концерттік бағдарлама болады. Осы концертке біздің этномәдени бірлестіктердің творчестволық ұжымдары да өз өнерлерін көрсетеді. Павлодарда 80-нен аса этностар тұрады. Біздің достық үйімізде 23 облыстық этномәдени бірлестіктері өз жұмыстарын атқарып келе жатыр. Бейбітшілік, келісім, достық саласында әрине павлодардың бүгінгі күні жетістіктеріне, гүлденуіне этномәдени бірлестіктерде өз үлестерін қосып келе жатыр. Көп рахмет сізге. Жаңа ғана мерекелік көңіл күйімен бөліскен Қазақстан халқы ассамблеясының павлодар облысы бойынша төрағасының орынбасары Жетпісбаев Сисенбай Қалижанұлы. Ары қарай өріп өтсек, орталықта 5 киіз үй тігіліп, қонақтарға тегін дән тұз үлестірілуде. Айта кету керек, бұл қызықтың тек қана басы. Кешкі салтанатты от шашуға дейін әлі талай тосын сыйлар күтіп тұр. Астана. Бізбен байланысқа шыққан павлодардағы тілшіміз Рымбек Қабиден. Ал шаһар күніне арналған мерекелік шаралар туралы ақпаратты әлде ұсынатын боламыз.